Ақын Ғалым Қалибекұлының өлеңдер топтамасын ұсынамын. Қарер тіскен наз. Өр Алтай, мен қайтейін биігіңді, бір көрсем жаз қанатты киігіңді, астынан алты қырдың боздап келем, кім басар ішімдегі күйігімді. Түсімде тау көремін басы қарлы, бауырында жетім құлын қасынады, мен бейбақ елден бездім, жерден бездім, қарер тіс қайсы жаққа асығады. Қарер тіс, өз арнаңда бұратылдың, соңында мен келемін мұратымның. Өр Алтай, сендей асқақ болмасам да, жаман өлең жазбайтын бір ақынмын. Оңай ма жерден кеткен, елден кеткен, күй толы көкірегімді шермеңдеткен, не сиқыр түн ұйқымды төртке бөлген, қандай күш қарер тісті кердеңдеткен. Жанысың тарам-тарам бұлақтардың, жерігіп өр Алтайдан жырақтадың. Сен кетсең орыстан да әрмен кеттің, мен болсам ата жұртқа тұрақтадым. Кемеңгер, Қонаевқа. Бойы бар еңселі, ойы бар көшелі, ел үшін туған ер заманда кешегі. Жерінде сатпаған, елінде сақтаған, өзіңдей болса екен қазақтың көсемі. Иманнан нәр алған айнымас қалыптан, айналдым жанаға өзіңдей алыптан. Даламдай дарқаным, тауымдай асқарым, ұлылық дарыған қазақтай халықтан. Асылдың сынығы бабамның көзіндей, телегей төзіммен ұлт үшін көзілмей. Дінінде сақтаған, тілінде сатпаған, қазақтың ұрпағы болса екен өзіңдей. Киім. Жұмабек Тәшеновке. Бір ерлігі мың аңызға татыған, арғы тегін көк түріктің затынан, кескілестің жарты сүйем жер үшін арда туған алты алаштың атынан. Маңғыстауым батысымның алқасы, алтыннан да қымбат оның әр тасы, түркіменге сол алқаны қимауың әруақты әулиелер арқасы. Жастайыңнан таттың өмір кермегін, қияларға қанатыңды сермедің. Қожа Ахмет ұлы бабам жар болып, оңтүстікті өзбектерге бермедің. Қормал едің жауға қимас жақынын, ауыз едің жүзге татар ақылың. Солтүстікті қорғап қалдың орыстан, қалқаны жоқ қызыл тілді батырым. Қасиеті қаныңда бар бөрінің, жатқа бермес ен даланың телімін. Жарылысты болдырмауға жан салдың, амандығын тілеп абай елінің. Илсе де сынбайтын жас емендей, өрге шаптың хас жүйріктей бөгелмей, төрт жарапты қызғыш құстай қорыдың, төрт құбылам түгел болсын дегендей. Тар заманда тапталмаған намысың, туыстаған баһадүрлер қанысың, елден бата жерден кие дарыған, бір ғасырда бір туатын арысым. Жорға торым. Жайлаудың жасыл сонысы, бабамның ескі қонысы, түсіме жиі кіреді әкемнің жорға торысы. Еске алып бала кезімді, сарсаңға салдым сезімді, жорға торыммен жүретін сағындым әке өзіңді. Дариға дәурен өтті күн қайғы шаттығым, қормал әке де жоқ бүгін, жорға торы да жоқ бүгін. Әкеден қалған бір белгі, береке қонған отбасы, торыдан қалған бір белгі, таспалап өрген ноқтасым. Қорлау. Әр тарауы тарих бір кітаптан жалықты, қазақ-орыс атаманы Ермак деген болыпты, қолтығынан демепті, ақ патшаның өзі де, жау бітіпті жаманға шел толыпты көзіне. Қаны пезер кәпірің қанды көрсе қуанған, бесіктегі балада Ермак десе уанған. Қол астында казак бар, арқасында патша бар, не келсе де ойына, сон істепті бәтшағар. Тал шыбақтай бір қызға көз түскен атаман, торға түскен еліктей аяқ қолын матаған. 12-де бір гүлі ашылмаған қыз еді, сартеке сол гүлді сабағынан үседі. Айдай аппағы жары 15 жасқа толыпты, күңіренген күндердің құрбандығы болыпты. Хайуан немене адамдықтан безінсе, әлгісі қызы зорлапты, тәмәм жұрттың көзінше. Елемейтін есірік көзді тұнған кекті де, өзге еркектің денесі былғамасын депті де, лақтырыпты сол қызды ертіс деген өзенге. Бұл қорлықты көргенде тірі жаның түзер ме?
Неткен сірі қазақсың, найзаласа өлмеген, дұшпанның да бір қызын бұлай қорлап көрмебен. Жалпақ жұртты зарлатып, таспа тілген жонынан, ирмагит боп өліпті, ашынған ел қолынан. Суға салса батпаған, отқа салса жанбаған, батыр дедік кәззапты, иказы оң қандаған. Екі аяқты хайуаннан қайтатында есеміз, атын қойып балаға көше бердік кеше біз. Тас құрсақта маңдайды, момындықтан жазбаймыз, орыс көрсек көтіне кіріп кете жаздаймыз. Балтаң болсын қойныңда, кәпір болса досыңыз, тарихқа жүгінсек, тегін емес осымыз. 1986 желтоқсан. Алматыдағы желтоқсан құрбандарына арналған ескерткішке дәл осындай жазу жазылған. Автор. Желтоқсан деп жар салғанда жаранға, бізден артық ел жоқ еді ғаламда. Арлы-бері аруақтар кезіп жүр, ескі жұрттай елеусіз бір алаңда. Беу боздақтар күшігінде таланған, аяманда айырылдық далаңнан. Базар аштық, бақал сауда жасайтын, қыршындардың қанын шашқан алаңнан. Жамалынан байқалмайтын шеркейік, сұлулықтың құдайындай кермейік. Қазақ емес, сыған ба бір қатын тұр, ескерткіштің тұғырында ербейіп. Жүзінде нұр, көзінде күн күлімдер, билегені жүрегіңді тілімдер. Батырларға арналған бұл ескерткіш, қатындарға арналғанын біліңдер. Шайырға сын, ол ерлікті толғамау, көрсеткенің аз емес қой, жалғанау. 1986 желтоқсан бұл қатынның туған жылы болғанау. Еркіндікте кең ашылып тынысың, қайсар қазақ мәңгі болсын ұлысың. Қайрат қайда, ләззат ербол сәбира, бүйтіп соққан ескерткішің құрсын. Күрсініп көк жүзінде жыладай, мұны көрсе не дер екен ол абай. Аруларды ардақтайық ағайын, аруақты қорламайық мынадай. Балқаш. Алтындай сары борқымдар сусып сырғып ағады. Айғыршал әппақ толқындар асыға сүйді шағаны. Бозарған өңі жердің де ақселеу басы секілді. Қара көк түсі көлдің де көк тудың түсі секілді. Еңкейген күннің алауы көл бетін өртеп барады. Самалдың сабдал тарағы әлпілдек басын тарады. Қараңғы түннің араны балқашты жұтып барады. Жағалау маңы қараңғы, жұлдыздар жаман қағады. Меңіреу дала тыныштық, естейсің судың сарынын. Киелі көлім тым ыстық, ыстықты сенен таныдым. Құмыңнан көшкен із көрдім, суыңнан қуат нәр алдым. Мұңымыз ортақ біздердің, тағдырын кешпе аралдың. Аға дертіс қамығып. Көсіліп жатқан көгорай өлкем, шарбаты сенде қайнардың. Есіліп аққан ертістей еркем, өзіңе жіпсіз байландым. Бұралып аққан ертістің суы, бұрымың сенің емес пе? Жаралған нұрдың айдынның қуы, айналдым еркем, елескем. Еркелеп ескен еліктей еркем, ертістей тұнық жанарың. Еліткен жанды, көріктім көркем, мұңайдың неге қарағым. Самалы желпіп, жайқалған нуы, жағада тұрмын жабығып, мұхитқа құяр ертістің суы, ағады баяу қамығып.